Ильяс Жансүгіровтің құлагер шығармасы. Қазақтың кең даласында еркіндік пен сұлулықты серік еткен ерекше бір жан өмір сүрді. Ол Ақан сері еді. Ақан елден оқшау, өнерді жанынан артық көрген, әділетсіздікке көнбеген тұлға. Оның үні халықтың үні, ал жүрегі азаттыққа толы еді. Ақан үшін өмір байлықпен емес, жүрек тазалығымен өлшенген еді. Ақан серінің ең сенімді серігі құлагер болатын. Құлагер қарапайым ат емес, тектіліктің, жүйріктің, еркіндіктің бейнесі. Оның шабысы дала желінде еркін, мінезі иесіне ұқсас еді. Ақан құлагерді жанындай жақсы көрді, өйткені құлагер оның тағдырының бір бөлшегі болатын. Ел жиналған үлкен ас басталды. Бұл тек бәйге емес, атақ пен даңқ сыналатын, намыс тарасыға түсетін сәт еді. Құлагер бәйгеге қосылғанда дала дүбірге толды. Ол өзгелерден озып алға шықты. Бірақ әділ жарыс бәріне бірдей керек болмады. Осы тұста Батыраштың бейнесі көрінеді. Батыраш байлық пен күшке сенген, атақ үшін бәріне дайын адам. Оның жүрегінде әділет емес, күралмаушылық пен қызғаныш үстемдік етті. Құлагердің озып келе жатқанын көрген сәтте Батыраштың ішкі арам ойы іске асады. Ол жеңісті адалдықпен емес, қастандықпен алғысы келеді. Қазақ даласын күңіреткен қасірет осылай туады. Құлагер қастандықпен мерт болады. Бұл бір жүйріктің ғана емес, бүтін бір рухтың құлауы еді. Еркіндікке, сұлулыққа жасалған ауыр соққы болатын. Құлагердің өлімі Ақан серінің жанын жаралайды. Оның зары даланы кезген жоқтау. Ақанның қайғысы жеке адамның қайғысы емес, әділетсіз қоғамға қарсы жан айқайы еді. Ол өнер арқылы, жоқтау арқылы шындықты айтып, халықтың мұңын жеткізеді. Ильяс Жансүгіровтің құлагер поэмасында адам өміріндегі ақ пен қараны сипаттайды. Біріншісі ол Ақан мен құлагер секілді адамгершілік пен еркіндікті қалайтын жандар болса, екіншісі Батыраш секілді зұлым адамдарды көрсетеді. Бұл шығарма адамдарды бейбітшілікке, еркіндікке және адалдыққа шақырады.